адамда тағдыр үш бөліктен тұрады. Оң қол, сол қол жазу болады. Мына қолдағы жазу дейді ғой мына. Оң қол, сол мына біз оң қолымыз осы дүниедегі істеріміз, амалдарымыз. Сол қолымыз біз бұрынғы өмірдегі амалдарымыз, ақыретпен байланысты, біздің ата-анамызбен байланысты, біздің деген сол қол, оның өзінде бар құпиясы көп. Содан кейінгі мына біздің маңдайымыздағы жазу бар. Ол Алла Тағаланың біздің айтқан әрбір жәндіктің Алла Тағала маңдайынан ұстаған дейді да. Маңдай жазу деген Алла Тағаламен тікелей байланыс, маңдай көзі. Ол жазу бар, ол жазуға жету үшін біз оған мына осы оң қол, екі қол ісімен тазартуымыз керек та. Яғни пайғамбарымыз оң қолмен істе, оң қолмен не қыл дегеннің өзінде мән бар. Біз бірақ енді сол ұмытып кетеміз кезінде, өмір сүру барысында біреуге тіліміз тиеді, біреуге шектен шығамыз да. Енді дүниенің сол шектен шығамыз да, сол бейнеміз, көлеңкелеміз бөлінеді бізден. Сөйтіп бөлінеді, бір уақыттарда сол мына өткен ол не ме? Біздің іштегі жындық қуатымыз ғой ол. Жындық қуатымыз, мына өз сөйлеу сол бөлінеді. Онда жан жоқ, онда жын. Жын деген сол енді жындық қуатымыз, біздің көлеңкеміз. Қара көлеңке бөлінеді. Сөйтеді, оның Інжілде айтқан үйден жын шығады деген. Сөйтеді, ол біраз уақыт жүріп үйіне қайтып оралады деген. Үйі деген тән ғой. Үйіне қайтып оралса, үйінің іші тап-таза, ешқандай мүлік жоқ, сосын өзінен де жаман жетеуін шақырып алады да сегіз болып келеді деген. Мына сегіз сері сегізді меңгеруден қазақта ғана бар да, мына сегіз қыр дейді. Ол неге сенің кезінде осындай жастық шақта біреулермен төбелестің, біреудің мүмкін бірдемесін шығарған шығарсыңдар, біреудің аяғын шығардың ба, сондай сондай болған шығар менде мына бұзықтық. Я болмаса бір себеп сондай тағдырда сол соған келді да, енді сол көлеңкең саған қайтып келді, оралды. Уақыт келді. Ол уақыт келді, саған келіп енді жалғанын соны іздейді. Сен енді оны жалғануы неге? Ерікті түрде жалғаны ол үнемі тазарып отырасың, бой өрісіңе алып отырасың, ол енді белгісіз болып кетеді. Жай мен ғана бір кішкентай ғана шынымен садақамен ғана оны өтіп кетуге болады. Бірақ енді соны сен кейде ұмытып кетесің. Ана дүние жақсы, қызық, осы күнделікті әйтеуір уақыт уақыт дейді да, соны жүретін да, анау саған неге еріксіз түрде саған жалғанады, жаңағыдай немен жалғанады мінекей. Ол сенің енді соны Құранда деген, сендердің бастарыңда қиындық, жамандық келсе, оны ешкімнен көрмеңдер, оны қол екі істерімнен деп біліңдер деген аяттың жауабы. Яғни бұның нені, мен басымнан мынандай жағдай өтті. Біз ата жолында қазір тәрбие, осы тағдыры тәрбиелеу деген бізде бар, бірақ бұны ұмытылып кеткен. Мен оны осыны тәжірибеден өткізіп жатырмын, өз басымнан өткен тәжірибеден көп. Маған бір уақыттарда бата түсті. Сенің дедік көлігіңе де тұлпарыңа перде салдым деді. 70 күн деді. Перде салынды 70 күн, мен енді көлік мінбеуім керек. Сосын іштен ойладым мен оны. Сонда мен жаяу 70 күн қалай жүремін деп. Мен жындылық қой алды бір енді. Сөйтіп артынша маған рұқсат түсті да. Жеңілдеттім сынағын деді. Қуанып кеттім. Ой болды, енді мен машинасыз машинамен жүретін болдым. Сөйтіп бір күні енді Алматыда жұмысқа жақындап қалып едім. Бір әйел қол көтеріп тұр екен. Сосын тоқтадым, мына жерге өтініш апарып тастаңызшы деді да. Жарайды енді, анау таң алтыдай жалғыз әйел тұрамын, мен қайдан білейін соны алдында. Жұмысқа дейін әрі мен 15-20 минут уақытым бар екен, жақын жер қойын бардым. Барып мен бір қуыс-қуысқа апарды да, соны ренжіп төтемен шығамын деп, әрі қарай бір неге қарай, жоғарғы каменке қарай шыға бергім. Автобус келе жатыр екен, өткізіп жіберейін деп тұрдым күтіп. Сөйтіп мен оны автобустан айналып жоғары жақтан бір велосипед зуылдап келе жатыр да. Ол ана автобусқа қарап келе жатыр, маған қарамайды. Енді шегініп үлгере алмадым, келді маған кеп соқты тұмсығына. Анау шөп айналып бір кез қарасам бүйтіп бір мақта сияқты жаймен түсіп кетті жерге. Ол құлау керек еді ғой. Мен саған бұл не хикмет деп қарап отырдым, саған Алла Тағала жеңілдік салдым деген соң ғой. Анау анадан ұшқан кезде ол қирақ болатын еді да. Сөйтті жерге кәдімгідей отырды, бүйтіп әкеп қолмен қойғандай. Мен соны діреу жүгіріп бардым да, қолынан ұстап шығарсам айтады, ана велосипедімді алдым, велосипедімді алдым, сағатын басып жатыр екен, сағатымды алдым. Сосын сипалап көрдім, ештеңе жоқ, сен тек қана шамалы бүйрегің қозғалыпты ғой дедім да, бір нең бар ғой деп сипаладым да. Маған дейді ақша бер дейді жаңағыдай, міне осыдан бастады. Мен айттым, саған ақша қазір бермеймін дедім. Неге дейді? Мен қазір үйің қайда, мынау Ақсайда. Сен Ақсайға барамын дегенше тағы біреумен төбелесесің, неғасын сосын. Көрдің бе, мен енді көп милициялардың арасында көп жүрдім ғой, тәжірибем бар. Сен көресің, сосын маған бәле жабасың ғой деп. Жүр дедім, велосипедін алдына салып алдым, үйіне апардым, көтеріп шығардым 5-ші этажға. Сосын барып айттым, енді күніне қанша табасың дедім, 2000 табамын деген. Өзі 2000 табатын жұмыста жоқ. Жарайды дедім. Қанша күн жатасың, сонша күн мен сенің ақшаңды төлеймін деп. Сөйтіп ақшасын беріп кеттім. Сөйтсем, ол әйеліне хабарлаған, әйелі не қылған ба әйтеуір, жоқ, әйеліне хабарлап, ол әуелі ауруханаға бар деген. Сосын енді мені шақырады, мен ауруханаға бар дейді да енді. Мен көрім, тексерілім керек деп. Соны барып қайтадан әйелін салып алып ауруханаға барып, мынау неге бардым, қасымдағы ақыбы кісіне бардым, ол қабылды. Сонан кейін неге бардым, жаңағы қалқаманға. Қалқаман барсам сөйтсем тексереді екен оны.
тексертті, айтты, іш жер не қылмаған, аман дедді, сөйтіп не қып берді, бірақ сөйтсе, бұл неден болған жазылады екен журнал. Артынша біраздан кейін мен милициялар тауып алып, телефонмен, сіз ба соққан? Я, мен үйіне барсам, кәдімгі бәрі тексеріп отыр. Мына велосипедпен соқты ма? Я, велосипед. Ей, мұнда із жоқ қой, дейді. Бір жерін ғана сызып қойыпты. Сөйтсем, ол да бір қымбат екен де велосипед. Шайтан арабасы. Сөйтіп енді ал басталды сынақ. Көрдіңіз ба? Сонда енді, сонан енді мен енді 2 ай жүріп зорға құтылдым ғой. Сонда кейіннен ойлайын, мен не деген ақымақтығым, сонда ана 70 күн перден 70 күн автобуспен ақ немен де жүрсем, соң онан ғана бір 10 есе көп ақша шығардым да. Таксимен жүрсем де мен не қылмайтын едім да. Таксимен де жүрмін. Осындай міне, бұл енді кішкентай ғана бір оқиға. Мына атау жолында біз қазір келген адамдарға осындай көп мына көлеңкесі қайтып келеді, қайдан соған сосын үнемі мына тазарып отыр, үнемі осындай ана келте мына батаға кел не қылады, я болмаса сен өзің туралы ана дерек алып отыр, мына аян түсіңді жоғартып отыр деп не қыламыз. Бірақ көбісі мына келеді де шамалы жақсарды ма, бәрін тастап кетеді. Міне ата жолын біз қазір мына қадір қасиетін соны халыққа түсіндіре алмайтынбыз. Оны түсініп меңгеретін мына өздерің сияқты жас келген өмірден осы бір тәжірибе таяқ жегендер болу керек еді. Бірақ сендердің өздерің өзі қазір уақыттарың жоқ. Себебі неге? Мына сендердің тағдырларың алға озып кеткен. Сендер әлі тағдырларыңмен сәйкес емессіңдер. Ол тағдыр сен өзіңмен бірге жүрсің, сен тағдырына хабар алып тұрасың да. Аптасына 40 пайғамбарымызға айтқан екен, сол хадистер жоғалып кетті. 40 күн сен дейді, Алла тағала мазаламаса, онда байқаңдар, имандарың тексеріңдер деген. Міне иман әлсіздік қой. Яғни 40 күнде бізге жоба түсіп тұрады. 40 күн ішінде болатын жақсылық пен жаманшылық ескертіп отырады да. Біз сол дейді не қылған, яғни 10 алмағаннан кейін біз тәніміздің осында ескерттеу деймін, бір түс көрген бір жаман. Сол ескертіп байқамай қалғансыз. Соны біз ана тәніміз таза болмағаннан кейін, дұрыс дәретпен тамақ ішілмегеннен кейін бәрі қазір арам қойдырған. Ананың бәрін жоғалтып аламыз да, біз тағдырымыз алға озып кетеді. Біз ана алмағаннан кейін артында қалып қаламыз. Сосын несі бастады? Уақыт жетпейтін болады. Не нәрсеге де? Біз тағдырымызды қазір қарасаң, көшеге шықсаң, тағдыр алдында артынан қуып баратқан адамдарды көресің да. Бәрі асығыс. Бір минутте не қылған? Не себебі неге? Ол уақытын жоғалтып алған. Мына уақыт жоғалтып алған деген сөз ғой, өзінің уақыты жоқ оның өмірлік. Жоғалтып алған, сосын олар өзінің уақытын қуып жүр. Бәрі мысалы біздің елбасымыз да уақытын жоғалтып алған. Енді ол бір ма, енді уақытын мына тапқандар бар. Олар қандай? Олар қапқандар біздің мына көбінесе мына тарихатшылар, мына сопылық неған. Осындайлар олар өзін тапқандар, мына осы имандар, діни имандар. Олар енді іштемен не қылмайды, бір сынақ болса, ой Алла тағала ма осындай жазған дейді да. Бірақ оны кетіруге болады ғой. Бірақ бәрін Аллаға жауап иә, бәрін Алла тағала жауасады. Алла саған дейді, жамандықта сен солай жазған. Көрдің бе, сөйтіп күпірлік жасап жүр да. Сен жамандыққа түссең, Алла сенің басыңа жамандық жазған ғой дейді. Алла ешкімге жамандық жазбай, абай атамыз айтты ғой, жақсы. Сен туралы айтармыз. Иә, енді бар енді тағдырдан өзі озып кеткендер бар. Тағдыр артта қалған. Тағдыр артта жүру керек әруақпен. Тағдыр артында қалған, өздері тағдырынан озып кеткен. Олардың уақыт тоқтап қалған. Соның бірі мен. Мен ештемеге асықпаймын да. Маған ана ол осы ертең қалай аш болады, дүние ненің бәрі ештеме керек жоқ. Маған бір ақ нәрсе бар, мен енді сол түнім ақырет. Мен түнде о дүниеде өмір сүремін. Күндіз сендермен өмір сүремін. Сосын енді біздің бір неміз, қазіргі бұрынғы біздің ата бабаларымыз осындай уақыты тоқтаған кезде, ол уақыт тоқтайтын орны мына әулиелер зираттар. Ол жерде уақыт болмайды. Әулиелер қанша сен зираттың басына қанша болды, егер сен не болатын болсаң, белгілі мерзімге сен уақытың тоқтайды болды. Сен бәрін ұмытуың керек, бірақ сол зираттың өзін біз білмейміз, таза ұстай алмаймыз. Осындай уақыт тоқтатқаннан кейін, бірақ мұ кезінде әулиелеріміз не істеген? Олар көпшіліктен қашып жүрген. Өйткені сен көпшілікпен жүріп, сен тағдырың бәрі араласады аналарға. Соны жоғалтасың да, сондай жығын әссәуи бабамыздың жер астына кіріп кеткені, міне 120 жыл өмір сүргені, Шәкәрі атамыздың тау кезіп кеткені, осындай көп әулиелердің қызылқұмда әр жерде жалғыз өзі тұрғанының өзінде де осы не дейді, мынау уақыты тоқтаған, енді ол ақыретпен өмір сүреді. Яғни оның түнінің бәрі ақырет. Өйткені біздің түніміздің бәрі қайда бармаймыз, әйтеуір кездесеміз, әруақтармен кездесеміз, талай нәрсені көріп, бұрынғы өмірден адамның өткен біреулердің нелерім ағайын, осындай да оның бәрі жазу ғой енді. Осы өзі жан жұмыс істейді, бірақ біз оны ұға алмаймыз, оны не істеп жатыр, қалай болып жатыр, әйтеуір білесің, талай оқиғаны көріп жатқанын. Осында біз енді ақыреттің оның арасында өзіңе пайдалы нәрселер де келіп жатыр. Мынаны істеу керек, мынаны не керек. Я болмаса сенің жүрегіңе соны жазады да, күндіз бір уақыттар кездескенде, мен мынаны білемін ғой деп отырасың да, соның жауабы дайын тұрады.
Осындай ол, мына уақыт тоқтаған жағдайда осындай болады, ақыретпен өмір сүру. Бірақ енді қазір жағдайда бізге Алла Тағала бұны жазбаған бұрынғы. Бізге Яссауи бабамыздай, немесе басқалардай болып, біз әулілерде біз жазбаған, біз заман бөлек. Біз көппен бірге болуымыз керек та. Бірақ көппен бірге болып, сен енді ана иманыңды жоғалтасың. Міне, мен қазіргі жағдайым сол. Көппен бірге жүрсем, мен иманымды жоғалтам. А көппен болмасам, мен мына тағы тағдырлық өзімнің емді орындай алмаймын. Міне, көрдің ба, сондықтан не істеймін? Мен қазір көпшілікпен арасында болам, ешқашанда жұртпен бірге тамақ ішпеймін. Жұртпен жүрге отырмаймын. Мінекей, бір тұрған бір жындымын енді. Ағам қайтыс болды, бәрі айтады, сон жаман не танық ту астанадан келіп не отқанда, бір үзім неге нан татпадың дейді да. Міне, олар ренжиді бәрі. Мен дұрыс ренжиді бір жағынан. Дұрыс жағын дұрыс енді бір жағынан. Сосын енді бір жездеміз бар еді, бір күн айтады, мен шешем қайтыс болды, қаншама сен несіне келдің, Құран оқисың да кетесің, бір үзім нан татқан жоқсың деді. Енді мына жиеніміз 50-де қайтыс болып жатыр, осын сен тағы да мына аузы мына жерден аш жар десең, үйіме барып ауыз ашып келемін дейсің дейді. Бұл қалай дейді да? Сосын мен бәрін түріне қарап тұрдым да айттым, мен аурумын дедім да. Сен ауру адам, сендер аяудың орнына, сендер сен мазақ қылатындар не дедім да. Түк дейді де теріс айналды да кетті. Сол құтылдым сен. Жоқ, құтылдым, солай ғой енді. Сондықтан неге мына қазір жағдайда біз осы қарсылықты меңгеру қиын мінекей. Сен мына шынымен ақыретпен екі ортаны жауықсың, бұл дүниемен де өмір сүре білу керек та. Көпшіліктің арасында болуың керек. Соған үлгісін көрсету керек. Қазір міне осындай жоқ, көпшілік діншілер бөліп-бөлініп топ құрып алады да өздерінше. Біреу тарихатшым ешкімді кіргізбейді арасына, біреу ана не дейді, осындай топ құрып алады да, көпшілік оларды жек көреді содан кейін. Біз көпшіліктің арасында бірге жүріп, солай болып жүріп өмір сүріп, солай болып діннің қазақтың дәстүрін игеруіміз керек, меңгеруіміз керек. Соларға біз өзіміз қуат қосуымыз керек. Енді мен сол қуат қосатын бірі мына мешітке әдейі баратын тұғын. Мен мешітке барғанда бірден алам деп бармаймын, өйткені мешіт қазір лас. Мен бір алатын жер әулен білен. Лас өте бір сондай да, сөйтіп жүріп маған бір күні аян келді. Бармай енді мешітке деді да. Бірақ енді дұрыс қой, енді аян келді, мен ойланып, бір аян деп ойлайсың, бірақ көп жағдай мына аян не түсінген болып та, ақылға жүгіну керек та. Мен ақылға жүгінсем, анау дұрыс емес. Қалай неге мешітке бармайсың көпшіліктен? Мен ақылға жүгіндім, сөйттім де оны тексердім. Қалайда оны тек мен өзім үнемі осы нені бір тексеріп көремін да. Әрқашан да ақылға сүйену керек. Ақылға сүйену керек. Сонымен ақылым енді маған не тұр? Ақылым енді оны қабылдамай тұр да. Мен қалай мен мешітке бармаймын, жұмадан не боламын дегенде. Бұл да енді бір Алланың бір хикметі ғой. Сосын бардым да жұмаға бардым мынау Садуақ қажы мешітіне. Сонан отыра алмадым, ұйқым келіп, білем ана шабуыл жасап жатыр. Әзір дегенде шыдап, әйтеуір жұманың аяқтан көзім ілініп кетпей жаздап. Ана көрдің бе, сені ұрлайды ғой жаныңнан қуатты. Оқуға солай сені әбден кәдімгі не қылады да, сондай шабуыл жасайды. Жұрттың ана қара жалаң аяқ болады, қаралық иіс деген сол. Сөйтіп енді үйге жеттім, іш кетті да бірден. Ох, мына дем, мына көрдің бе, іс қой, іш ана іспен не қылған. Сосын сұраттым енді Құраннан. Сөйтіп жеті айға дейін неге бармайды. Алдында маған көрсетті. Мына имамдарға барып, алдына мына үш ағаш немен не қойып қойбатыр екен. Сендер мына көпшіліктеріне мына қорған неңдер деп. Яғни мешіт қауіпті деді ғой имамдардың өзіне. Алда мынау кәдімгі қарай болса бар, намаз оқып отырған оларға болады, бір бірін қуаттамыз. Сондықтан енді мен қазір жұртқа қол неге барып қасымда отырғанда қуат қоса алмаймын. Мен өрісімнен олар жалған алмайды міне. Көрдің бе? Осындай бұл да не? Неге жалған? Жалған алмайтын себебі мына қазір көп нелердің мына жақсы нелерден ұрлайды. Бой таза өрістерін мешітте. Өйткені мешітке барады, жалаң бас барып оқиды, жалаң аяқ барып оқиды. Олар ұрлықшылар ғой міне. Олар мына әбілістің қызметшілері. Мешітке бүлдірушім болады. Көтін ашып шалбарменен әйелдер болады. Олар немен барады? Мараға сөзге барады. Осылардың бәрі қазір міне бізде мешітте тазалық жоқ. Сол кезде міне Мұхаммед пайғамбарымыз, ей Мұхаммед пайғамбар, сен ол мешітте намаз оқыма, саған тақуалыққа лайық мына мешіт, ақса мешіт дұрыс деп ескерткеннің өзінде қазір осы жағдайға біз сынаққа түстік. Қазір мына таза бой қуат тазалар мешіттен керісінше зиян табады. Ал енді төмен ғана нелер, ол алатын алады, мешітке барсын, оған не жоқ. Әркім өзінің ақылын шамасына қарау керек та. Ой, осындай тақуалық деңгейіне байланысты. Тақуалық деңгей осындай айтты екен ана кісі, мен де бармаймын деген жастар көп жындылар. Ой, өздерінше өзін бір керемет әулие қып қояды да, бір намаз оқса болды. Ол мына 60-тан кейін менменен тең кісі өзін санайды да, ана 20-дағы жастағы, 30 жастағы. Әркімнің өзінің деңгейі болады, өзінің қатары болады, өзінің бір алатын бір биігі болады. Оны да ескеру керек.